Сәлеметсіздерме. Президент тапсырмасымен Қазақстан Республикасында 2022-2026 жылдарға арналған көші-қон саясаты тұжырымдамасының жобасы әзірленді. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасын іске асыру арқылы 2026 жылға дейін солтүстікке қоныс аударған азаматтардың жұмыспен қамту деңгейін ел көлемінде 87%-ға дейін жеткізу көзделген. Инфрақұрылымдық жобаларды еңбек ресурстарымен қамтамасыз ету үшін оңтүстіктен 35 мың адамды тарту жоспарланған. Ал біз осы жұмыстардың Павлодар облысы Аққу ауданында қалай ұйымдастырылып жатқандығын жөнінде бүгінгі эфир барысында білетін боламыз. Дәл қазір студия қонақтарымен таныстыра кетуді жөн көрдік. Ерсін Қайнар, жеке кәсіпкер, Қытай елінен қоныс аударушы, қандас. Таныстырайық. Және Шыналсын Ховланды, қоныс аударушы, оңтүстік өңірден Павлодар облысына қоныс аударушы, азамат, жеке кәсіпкер бүгінде. Сонымен қатар Жанат Қуандығұлы Жұматаев, Аққулы аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы. Студияға қош келдіңіздер дейміз барлықтарыңызға. Уақыт бөліп келгендеріңіз үшін алдымен алғыс білдірейік. Сонымен бастайық. Негізінен Жанат Қуандығұлы осы оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударушылар үшін ең бірінші қажетті алғы шарттар қандай? Азаматтар ең бірінші нені талап етеді? Немен қамтамасыз етілу керек? Ең біріншіден енді бізге келгендерге келсек, жұмыс, тұрақты жұмыс орнын талап етеді. Содан кейін баспаналы болу талап етеді. Және ауылдың инфрақұрылымы жақсы болатындай талап етеді. Содан кейін өз істерін ашатындар болса, грант пен несиеге осылай қолдау көрсетілуді талап етеді алуға. Осындай алғы бастамалар, қуатты өңірлер ел дамуының драйвері деген ұлттық жобаның шеңберінде ерікті түрде қоныс аударуға қатысушылар үшін субсидиялар түрінде қандай мемлекеттік қолдау түрлері бар? Осы жөнінде ақпарат беріп өтіңізші. Біріншіден енді қоныс аударушыларға осы жоба бойынша, ұлттық жоба бойынша көшіп келу үшін субсидиясы төленеді. Бұл 70 айлық есепкіш көрсеткішінде әрбір отбасындағы адамға төленеді. Содан кейін екінші субсидия ол тұрғын үйді жалға алу, немесе сол тұрғын үйді сатып алуға субсидия бөлінеді. Ендеше дәл қазір студияда тағы да басқа спикерлеріміз бар ғой. Студиядағы спикерлерден сұрап білсек, Шыналсын Ховланды, сіз қоныс аударушы, оңтүстік өңірден көшіп келдіңіз, білуімізше 4 жыл бұрын, ең бірінші басты мәселе баспана мәселесі деп жатырмыз. Баспана қалай шешілді, баспана мәселесі? Енді біз оңтүстіктен осы Павлодар өңіріне келетін кезде енді бізде белгілі мамандық иесі болғандықтан біз жаңағы баспана алуға негізгі себепкер болды. Себебі біз, мен келіншегім, енді жұбайым ол больницаға врач болып орналасты. Мен өзім негізі алдын ала келмей тұрып келіп Аққулыны көріп кеткенбіз, не істеуге болады. Енді бір жерден екінші жерге орналасу ол өте қиын нәрсе. Әрине. Енді мысалы көршінің үйіне қонаққа барсаңыз да дайындалып барасыз ғой. Не апару керек? Сол сияқты бізде енді аз-маз өзіміздің дайындығымызбен келдік. Бірақ енді осы Аққулының келгенде мемлекет тарапынан берілетін көмектерді алдық. Мысалы айтатын болсақ, және айтып өткендей, ай сайынғы жалдап тұратын пәтер ақшасын алдық. Ай сайын бізде енді ЕМРФ емес, былай ақшалай айтсам, біз негізі 50 мың ба, сонда ай сайын бізге жаңағы үй алғанға дейінгі жалдамалы пәтердің ақшасын төлеп тұрды. Енді ол алған нәрсенің айту парыз. Екінші, және біз жаңағы көшіп келуге байланысты біздің жаңағы шығынымыз өтелу есебінде бізге кісі басына 78 мың теңгеден ақша төленді. Отбасыңызда қанша жан бар? Отбасымызда менің бір қыз, екі ұлым бар. Сол көмектің бәрін алдық, ақшаны алдық. Біз енді келе сала біз үйді алып үлгерген жоқпыз. Оған біз негізінде біз өз еркімізбен келгендіктен жаңағы бағдарламаға үлгермей қалдық. Уақытынан кешке қалдық. Біз сентябрьге қарай келдік.
Сондықтан бір жылдай біз сол квартирада тұрдық, келесі жылында жаңағы тиесілі үйді алдық. Неше бөлмелі? 4 бөлмелі. Енді бір отбасында 4 жан жеткілікті болар, иә? Енді бала өсе келе кеңейтеміз ғой. Әрине, әр қазақтың шаңырағының кеңейгенін әркім қалайды. Жақсы. Жақсы. Өзіңіздің мамандығыңыз сонда? Менің мамандығым негізі мен Талдықорған облысында Ілияс Жансүгіров атындағы университетті бітіргем. Қазақ тілі әдебиеті және журналистика деп берілген бізге бакалавр. 2010-да негізі мектепте мен сабақ беріп тұрдым. 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін. Кейін отбасын құрғаннан кейін сол оңтүстікке ауыстық. Сол жерде келіншегім сонда халықаралық университетте оқып жүрді. Сол себепті біз Түркістанда қалып қойдық. Сол оңтүстікте тұрғандықтан сол осы Түркістан облысынан жаңағы адамдардан естідік, көрдік, білдік, жаңалықтан көрдік. Енді адамда қанша дегенмен қорқыныш болады ғой. Әрине, бір жерден екінші жерге қоныс аудару, оның ішінде отбасымен бірге көшіп келу деген ол үлкен дайындықты қажет ететін сөзсіз. Енді қазір өкінбейсіз ба келгеніңізге? Енді неге өкінеміз? Сол ақылының азаматтарына рахмет. Ісімізді бастап жатырмыз. Қазір енді Алла бұйыртса осы белгілі бір халыққа қызмет етсек деген бір мақсатпен бір шағын маркет ашамыз деген бір жоспарда бар. Документте бәрі ыңғайланды, бәрі дайын. Алла бұйыртса ашып қаламыз деп ойлаймыз, өкінбейміз. Қай жерде жүрсек те өзіміздің жеріміздің дамуына, егемендігіміздің сақталуына өз үлесімізді қосып жүрсек, әрине бақыттымыз ғой. Иә. Сіз өзіңіз ұстазсыз, кейін жеке кәсіпкер болып кеттіңіз, иә? Иә. Қазір енді мектепте сабағымды беремін. Сабақ беріп жүрсіз? Сабақ беріп жүрмін. Сабағымды берем, сосын кейін бос уақытымда және өзімнің жеке жұмысыммен айналысам. Тамаша, жақсы. Біз енді Ерсін Қайнар өзіңізбен сөйлессек, иә, сіз Қытайдан көшіп келдіңіз. Мәлімет бойынша біздегі 2 жыл болып қалды ғой деймін. Иә, 2 жылдан асты біз Қытайдан көшіп келдік. Енді әрине ата жұртқа көшіп келу ол шеттегі қазақтың арманы деп көп естейміз. Тура, тура. Әр қазақтың арманы өзіміздің Қазақстанға көшіп келу. Көшіп келдік, міне 2,5 жыл болды, жаман емес біз. Үкіметтің түрлі саясатына иектеніп, тиімділіктен иектеніп, жер су алып, мал өсіріп, ақырын-ақырын дамытып жатырмыз. Жақсы, ары қаратай тағы тіпті де дамытамыз деген ойымыз бар. Өзіңіз туралы кеңірек айтып кетсеңіз, енді сізде жеке кәсіпкерсіз, иә? Иә, иә. Кәсібіңіздің түрі қандай? Осы жаққа келгенде бұған дейін Қытайда жүргенде немен шұғылданған едіңіз? Негізі Қытайда да сол малмен айланысқанбыз біз. Әкемдер малмен айланысқан ақырымызды. Соғыстардан үйреніп бұл жаққа келгенде сол басқа кәсіп болмаған соң, болмағанда енді өзіміздің үйренген кәсібімізді істеу керек болды. Сосын малмен айланысып жатырмыз. Ақырын-ақырын жер алып, малда жақсы енді ары қаратай дамытамыз деп жатырмыз. Біз негізі екі семейге көшіп келдік. Мен әкем қолында үйдің кішісімін, әкем қолында тұрамын. Бір аға бар, менен үлкен. Ол семьясымен негізі 9 жан келдік, қыстың күні келдік. Міне партия үкіметке рахмет, қыстың күні келдің деп қарамай қойған жоқ. Біз келгенде, көшіп келгенде үйіміз дайын тұрыпты, отыратын. Бізге сатып беретін үйді сөйлесіп қойыпты өздері. Біз келгенбіз алғашында, кеп көрдік үйді. Сосын бұрын келіп көріп кеттіңіз, иә? Әкем екеуміз кеп көрдік Астанада тұрып. Сосын үйді дайындап, жылылап қойыпты қыстың күні. Кеп өзіміз бір мемлекеттен бір мемлекетке келгенде емес, бір ауылдан бір ауылға келгенде көшіп келдік. Ақырын ақырын ел жұрттың арқасында үйренісіп келе жатырмыз. Жақсы әзір жағдайымыз. Ақырын ақырын тіл жағынан да баста қиналғанбыз, ақырын ақырын үйреніп жатырмыз. Жаман емес. Отбасында қанша жан бар? Әзір мен өз отбасымда 6 жан. 5 жан көшіп келдік бір семьеде. Әзір кішкентайлы болдық, 6 жан болдық. Әке шешем, 2 балам бар, әйелім, 6-ауымыз. Көшіп келген қандастар, қоныс аударушыларға мемлекеттен көрсетілетін, берілетін субсидиялар, мемлекеттік жәрдемақылар жайында сұрап білгіміз келіп отыр. Өйткені бұл азаматтар
келген бетте көп замай жеке кәсібін бастап кеткен екен. Бұл енді әрине өте тамаша. Мал алдыңыз, иә? Бұл енді ірі қара мал болар, иә? Ірі қара мал, жылқы да бар енді. Қалай алдыңыз? Малдың енді бұның құны болады дегендей, бұған алғашқы қаражатыңыз болды ма? Мемлекеттен жәрдем болды ма? Иә, бізге үкімет берген ақшамен үй алдық, сосын арғандай грант берді бізге. 583 мыңнан. Оған мал алдық, сосын енді Енді бір мемлекеттен бір мемлекетке келген соң біраз дайындықсыз келмейміз ғой. Өзімізде азынаулық ақша болды. Арғыдай грантты алдық. Ақырын-ақырын өзіміз келген ақшамен мал алдық, жылқы алдық. Сонымен ақырын. Одан бері 2 жыл болды. Тіржан тіршілігін көреді дегендей сол малды ақырын-ақырын өсіріп, әзір кішкене шаруашылық, жеке шаруашылық ашамыз деп жерде алдық. Сөйтіп ақырын-ақырын дамып жатырмыз. Енді арғыдай онымен тоқтап қалмай, сүт ет бағытында кішкене дамытсақ Қазақстанға Bir kişilik esimizde kutsak degen oyumuz var. Sonra Kıtay'dan kelip alıp, sol bir bayağı sürdöğümen jüre vermey degen oyumuz var. Arqada en tuustarımızda şakırıp jatırmız, mına jaqta sol tüstükte adam az kişkene jan sanın köbeysek, adam jer, adam az, az jer damımaydı o, adam köbeygen sayın damıydı kişkene. Özümüzdün osu Kıtay'dan kelgen son endi bul jer Бұрыннан да Қазақтың жері, өзіміздің жер, бүкіл Қазақстанымыз дамыса, нұр үстінде нұр болатын еді. Солтүстіктің адамы көбейсе, бұл жақта көтерілетін еді. Жақсы болар еді. Жақсы, әлі де жақсы. Ел жұрттың арқасында жаман емеспіз. Білмегеніміз сұраймыз, намыстану жоқ. Жақсы. Білмегенді сұрағанның айыбы жоқ дейді ғой. Иә, иә. Әрине, келіп, қоныстанып, одан кейін өздеріңіздің ойларыңыздан шығып жатса, бұл әрине бұл жақсы. Жоқ, ойдан шығып жатыр, жақсы. Жаңағана сен қалайсың деген адам жоқ, жақсы, бәрі қолдайды. Ет сүт бағытында шаруашылықты дамыту ойда бар деп жатырсыз, иә? Одан әрі қарай да осы малдың, мал өнімдерін түрлендіріп, өнімнің көлемін арттырып, өңдеу өнеркәсібін әрі қарай алып кететін ойыңыз бар ма? Жүні, сыйрағы, терісі деген осының бәрін іс терісін, терісін арғатай дамыт кету ойда бар. Осы әкемде айтып жүрген, әкем екеміз ақылдасамыз сол. Кішкене қаржы жағынан енді. Ақырын-ақырын малдың санын көбейтіп, кішкене станок ала, андай-мындай алуға жағдай келгенде арғатай дамытамыз деген ой бар. Құры малмен ғана айланысып қалмай. Соның арғытай дамытуға ой бар енді. Өзіңіз осы бағдарлама жайында қайдан естіп білдіңіз? Біз енді туыстарыңыз арқылы дедіңіз ғой. Шекарадан өтіп шыққан соң сол туыстарымызбен қайда барарымызды білмедік қой. Туыстарға хабарластық. Сол мен осы жақта әкем Дәулетбек деген әкемнің бажасы бар еді. Сол кісі келіп көріңдер, менде көшіп келді 1 жыл болды. Мен сіздерге мақтамаймын, өздерің кеп көрсеңдер деді. Соны өзімізге көрдік, әкімшілікке кезіктік әкімдіктерге. Ол кісілердің сөзі жаман болмады. Енді ана жақта Алматыдағы елдер айтады, бұл жақта суық, барсаң тоңылақ боласың дейді. Сонымен не болса да барып көрек, көзбен көріп сонымен келсек. Жоқ, біздің негізі Қытайда Іле облысы Мұңлықыр ауданы дейді, сол жердің ауа райымен ұқсас болады екен бұл жаққа. Соны ой біздің өзіміздің жерге келген екенбіз деп сонымен айланып Астанаға барып бір аптадан кейін қайтадан көшіп келдік. Жақсы жағы. Ауа райынан бір анша қатты суық екенін сезбедік, өйткені біз бұрынғы тұрған жермен ауа райы қарайласпайды. Яғни үйренген климат тәрізді, иә? Үйренген сияқты. Жақсы. Бізге қиындау болды негізі. Сіздерге қиындау болды ма? Оңтүстіктен қоныс аударды. Енді оңтүстікте ыстық қой. Ол жақта енді қыс сондай ұзақ болмайды. 2 ай ғана болады. Басында енді таң ата біраз қалыңдау киініп жүрдік, кейін ауа райына үйрендік, киімді де шеше бастадық ақырын. Бейімделе бастадыңыздар. Ең бірінші шарт осы жергілікті тұрғындардың, жергілікті халықтың ыстық ықыласы, жылы ниеті болса керек, иә? Адамға енді басқа не керек, басқасына жылдам үйреніп кетеді. Ең бірінші жайлы орналасыңыздар. Жайлы, иә, көршің жақсы болса, балаң солай қарай бой түзеді дейді ма? Бәрі жақсы ғой енді. Қолдап жатыр, білмегенді сұрай қаласыз, айтып береді. Жақсы. Негізі қазақ деген кең халықпыз ғой, бір бірін қолдайды. Жақсы. Жақсы. Жанат Қуандықұлы, жыл сайын сіздер енді оңтүстік өңірлерге барып, бос жұмыс орындары жәрмеңкесін өткізесіздер.
Bir жылда кем дегенде кеде одан да көп 90 190-да бір рет барып келеміз. Мхм. Бұл енді сұранысқа қарай ма әлде жоспарға сәйкес барасыздар ма? Аралас қойды, сұранысқа да қарай, жоспарға да сәйкес болады. Білейін дегенім барған беттегі ол жақтағы халықтың көңіл күйі мына солтүстікке көшу, қоныс аудару дегенде осы жағына қалай? Енді көбісі қандай сұрақтар көбінесе мазалайды? Сұрақтарын қояды ғой енді сіздерге. Жұмыс орны қалай, мына алып атқан еңбекақылар қалай, содан кейін баспаналарымыз қалай, сол жақтағы алып отырған еңбектері бірдей ме екен, содан кейін мына ауа райына көп сұрақтар туындайды біздің. Мына жақта қалай екен ауа райы, қысы қалай екен деп сұрайды көбінесе. Сосын мына жолдар туралы сұрайды. Таш жолдар бар ма дегендей. Мына облыстық орталықтан қанша шақырым жерде орналасқандай да солар сондай да сұрақтар қояды бізге. Дегенмен өздеріңіз барғандарыңыз бір бөлек, және мынау қосымша ақпаратты әлеуметтік желі, телефон нөмірлері арқылы алуға болатын сияқты. Бұл жөнінде сіздердің жіберген мәлімет негізінде біз экранға қазір берсек дейміз, режиссерге өтініш етсек, Ақуыл аудандағы жұмыспен әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту орталығының мекенжайы нөмірін дауыстап айтып жіберсеңіз болады. Енді біздің жұмыспен қамту орталығы Ақуыл ауданында орналасқан, Амангелді көшесі 84А. Телефондарымыз 8 718 39 41 306, содан кейін 79 183. Инстаграм желісіндегі парақшамыз бар, содан кейін электронды почтамыз аққу астыңғы сығықса cz@mail.ru. Осы телефон арқылы, желілер арқылы жазам дейтіндер болса, жаза беріңіз, енді артынан енді өзімізді қосыламыз дегендей. Осы әлеуметтік желі арқылы өзінің сұрақтарын қойып, мазалаған сұрақтарын қойып, пікір білдіріп жатқан азаматтар бар ма? Бар, әрине бар. Жауап береміз. Міндетті түрде жауап береміз. Енді ұқпайға қалғандарын енді телефон арқылы да түсіндіріп береміз. Толық ақпарат қажет болса, телефон арқылы ары қарай толыққанды жауап беруге тырысасыздар, иә? Өзіңізден білейік дегеніміз, мынау 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы аяқталды. Осы бағдарламаның негізінде де біраз жұмыстар атқарылды. Осы жөнінде айтып өтсеңіз, нәтижесі қалай болды? Статистикаға келсек, 17 жылдан бастап біздің ауданымызға 164 отбасы, 759 адам көшіп келіпті. Оның ішінде тек қана оңтүстік өңірлерінен 145 отбасы, 673 адам қоныстанды. Содан кейін 19 отбасы, 86 адам мына қандастарымызда көшіп келді. Соларды енді әрқайсына субсидия төленіп, өз былайша айтқанда жеке кәсіпкерлердің ашуына гранттар мен кредиттер берілді. Енді дипломдары бар адамдарымызға жұмысында тауып бердік. Сондай жұмыстарымыз атқардық. Жаңа ғана мемлекеттік жәрдемақы мөлшерін айтып жатсыз, осының мөлшері қаншалықты анықтап айтып өтсеңіздер. Содан кейін грант кімдерге беріледі, гранттың мөлшері қаншалықты екен, енді ақпарат бере кетсеңіз. Қазіргі келсек, субсидияның құны көшіп келу үшін 70 айлық есепкіш көрсеткішті құрайды. Бұл енді 214 мыңдай. Қазіргімен салыстырғанда енді тұрғын үйді жалға алу үшін ол уже мына отбасының санына байланысты. Неге десеңіз, отбасы мүшелерінің санына байланысты. Енді оқып кетсем, жалғыз басты қоныс аударушыға 15 айлық есепкіш көрсеткіші ретінде төленеді. Егер де 2 адамнан 4 адамнан дейін болса, онда 18 айлық есепкіш көрсеткіш. Адам санына қарай қосыла береді. Қосыла береді, иә. Ең көбісі енді 5-тен жоғары болса, әрқайсына 21
aylık esepkiş körsetkiş retinde tölenet. Jaqsı. Tağı bir sawal osı taqırıptıñ özi jumıspen qamtuğa baylanıstı bolıp otır goy. Negizinen osı Aqqulu audanına qanday mamandıktar asa kajet? Endi bizdin jumıs deyitin bağıttarımız endi biri medicina salasının kızmetkerleri, endi bizge endi därigerlerimiz kerek, medbikelerimiz kerek. Qazırğı endi sıransqa ie mına anesteziolog därigerlerimiz kerek. Содан кейін білім саласына келсек, мұғалімдеріміз, тәрбиешілеріміз, химия пәнінің мұғалімдері керек, бастауыш сыныптың мұғалімдері керек. Содан кейін ауыл шаруашылығына келсек, енді механизатор мен жүргізушілер керек. Осындай мамандықтарға біз енді зәрулік бар жергілікті жерде. Енді қоныс аударушылар және қандастар арасында осындай кәсіпті меңгерген азаматтардың бар екеніне біз көп болып отырмыз. Иә. Иә. Өзіңіз Ерсін Қайнар, сіз енді өзіңіз тракторшысыз, иә, мамандығыңыз негізгі. Қытайда жүргенде сол мамандықты игердіңіз. Сол мамандықпен, иә. Павлодар облысына көшіп келдіңіз. Бұл жерде келіп, шаруашылыққа араласып кеттіңіз, жұмысқа орналастыңыз. Қандай да бір өзгешеліктер бар ма осы жұмыс барысында? Нені өзгертсек екен, қалай өзгертсек екен деген пікірлер, ойлар болды ма? Болды енді. Biz şimdi özüm so traktör miyiz, o sırada şöptüm, şöp şavu jatırmız. Biz de ki sol, hazır ki istep jatkan jumısımız biraz vaxt ketedikin. Vaxt önemsiz de olup dur. Negizi biz bir ay, bir yarım ayda jumıstı biz negizinde üç ay isteydin olup durmuz. O jağına indi teknikalıq jağınan kişkine surans kerek eken bizge. Teknikanı jañartu deysiz ba? Әлде қалай? Жаңарту, одан жұмыс сапасы сосын, техника жаңарғаннан кейін жұмыс сапасы өрлейді ғой. Сол енді техника жағынан кішкене өзгерту керек екен. Байқағаныңыз? Байқағанымша. Ал енді мал бағу жағында сөз жоқ, жақсы. Бұл жақтан да осы өзіміздің осы ауылдық кісілерден де үйренетін жағы бар. Мысалы, мал ұстау жағынан біз ол кісілерден үйреніп жатырмыз. Ол кісілер жақсы бар екен. Нені үйреніп жатсыздар? Мысалы, малды қалай ұстау қыстың күні? Біз енді Қытайда енді суық па, бізден суық па білмейміз. Онда қораға бірден байлайтынбыз енді. Ол кезде уақытша ғана. Мысалы, бізде үкіметке істейтін, әкімшілікке істейтін кісілерде мал ұстайды екен қарасаңыз. Ол кісілер өзінің әкімшіліктегі жұмысын істеп жатыр, малында қарап жатыр. Жеке ауласындағы мал. Жеке ауласында. Ал біз іш жайға бармасақ та аз малымыздан асамаймыз. Неге десек, көрсек, ол кісілер біз сияқты қарамайды, малды өз уағына ғана қарайды, басқа кезде біз жүріп алады екенбіз сол малдың артынан салпақты. Сол жағын үйрендік енді. Жақсы екен, сол жақтарын үйреніп жатырмыз. Енді техникалық жағынан сөйтіп, кішкене техникаларды өзгертіп, жұмыс жағын сапасын өрлесе болады екен. Менің байқауымда енді. Сіздер енді әрине Павлодар облысына келгеннен кейін оңтүстік өңірден келдіңіз, иә, сіз мысалы, сіз Қытайдан келдіңіз деген сияқты. Бірден жергілікті жердегі жаңағы шаруашылық түрлері, жергілікті тұрғындардың кәсібі көз алдарыңызда, иә. Ал енді осы жерде тағы қандай кәсіп түрлерін ашуға болады екен? Негізі қандай ой бұл жерде ашылмаған нәрсе көп негізі. Енді мына Аққулы халқы, Аққулыда тұрып жатқан тұрғындардың барлығы мемлекеттік қызметкерлер. Көпшілігі. Көпшілігі. Енді осының ішінде шынара жәнегі жеке кәсіппен айналысып жүрген адамдар аз. Көбісі жәнегі мал шаруашылықпен бір бағытта кеткен. Мысалы айтатын болса, қазір Аққулы өңірінде адамдардың жәнегі демалатын орындары жетіспейді. Жастардың баратын орындары жетіспейді. Ойын сауық орындары жетіспейді. Сосын енді бізде енді осы біраз уақыттар ғана болды, осы бір жыл ғана болды негізгі магазиндердің жаңағы шағын маркет болып ауысуына осы бір екі жылдай ғана болды. Енді ол жерде мысалы айтатын болсақ, магазин ашылса, болмаса кафе ашылса, бізде қазір кафелерде көп негізі жоқ деп айтсақ болады. Енді бұл енді өтірік нәрсе емес, рас нәрсе. Бұның барлығына мысалы біз енді мемлекеттік тарапынан көмектерді алдық. Рас нәрсе. Ал енді біз әкімшілік жағынан сондай бір көмектерді алдық деп айта алмаймыз.
biz şınayı özümüzdün kelgen qarjımızdan özümüzdün qaldığımızğa qoyıp kelgen maqsadımız beyin qınalamış şarşayımız biraq belgili bir nəticəyə yetib qalmamız mümkün degen bir maqsadpen kelib özümüzdün isimizdə qarjıtımızda al aytpasa negizi bu yerdə istəyit nəsi köp kafe saluğa da bolat bu yerdə bəsəke bolat mağazin açılsa da bəsəke bolat bəsəke bolğan yerdə janağa xalqın jağdayı yıxsa Sapa bolat bəsəke bolğan yerdə ya bu yerdə janağa adam qancalıqdı köp qonstansa köp oy boladı köy köp oydan köp nəsə tuğundu sonduqtan endi orındalat deyə oylaymız qolda olsa ən nəsə qoldauda qoy keyde qoldauğa zərur olamız Кейде сол нәрсе шешілет, кейде шешілмей қалатын нәрселер де болады. Енді барлығы енді келгенде де біраз қиындықтар болды. Бірақ енді біз жаңағы тағы да айтамыз, жаңағы алдымызға мақсат қойып келгеннен кейін еңсеруге тырысып жатсыздар. Жетеміз деп ұмтылып жатырмыз. Бір жағынан енді Ақулы халқына рахметімізді айтамыз. Барлығы жақсы. Şınay niyetpen, şınay köz qaraspen. Eñ bir närse aytatın närse, misal Aqulı qalqın urluq joq. Ol şın närsen aytı berek, urluq joq. Barlığı jaqsı. Misal keyde biz endi stroyka jürgizip jatqandan keyin anamız namız qalıp ketet, biraq taŋertin kelemiz, sol orında jatat, a eş kim kelmepti qoy deymiz. Eş kim bu jerge kelmepti qoy. Senim bulda jaqsı. Sondıqtan bu jerde adamnıñ niyeti düzü. Adamın niyeti düzü yerde barlık nərsə düzü olur. Bereke bolat. Bereke bolat. Barlık nərsə öz oruna kelet. Ol endi kelesap bär 100% dürüs bolıp ösemiz önemiz degen ol ters pikir. Ol qıyındıqtar bolat, bolmaydımız. Sondıqtan onu orunda, onu jeñip şuğu her adamın özinin janı sanasına baylanıstı. Alam degen adam alat, ala almaymın, bolmay qaldı degen adam ne istedi olan? Ol qaytat. Сондай нәрсе талаптану керек, алдыда мақсат болу керек дейсіздер ғой. Мақсат болу керек, тура. Ұмтылану керек дегенде. Кімнің Ибн Синаның өлеңі бар. Ештеңе тындырмасаң, өміріңде осы өткен шығып қалдым деп түсін. Адам деген есепте. Бүгін тындыр ісіңді келіп тұрса қолыңнан ертең мүмкін тұрмассың жатқан маңдай төсектен. Biz endi ömürge kelgenden keyin bir dene isteu ol parız. Ütkeni artımızdan lesip kele jatkan jastar var. Özimiz tärbiyelep jatkan balalar var. Sonun bäri jaqsı ömür sürü kerek. Solar jaqsı ömür sürse eken degen maqsatpen biz osındai bir isti aşıp mesele bayıp ketuude emes, artımızdan lesip kele jatkan janağı jastarga, urpaqtarga bir önege qaldırsak ұмтылсаң, жүгірсең, нәтижесі болады екен дегенді жастар көріп өсу керек. Жастар бос болмау керек, еңбекпен қамтылу керек. Иә, еңбекпен қамтылу. Тәрбие ғой бұның бәрі. Иә, бұның барлығы тәрбие. Еңбектің өзі тәрбие дейді. Иә. Енді бұл өмір болғаннан кейін үлкен бір ғалымның айтқан сөзі бар. Өмір соғыс, қарусыз соғыс деп. Сондықтан біз Yani maydanın ortasında жүргенде алға ұмтылу керек, жеңуге тырысу керек, нәтижесін көру керек, нәтижеге жету керек дейсіз ғой. Жақсы, негізінен осы қоныс аударушылардың басым бөлігі қандай кәсіп түрлерін игерген? Соны білгіміз келіп отыр. Қандастар арасында көбіне көп. Көбісі әрине ауданның сұранысын жаңа айтып өттіңіз. Көбісі енді көбісі дегенде көбісі жартылай келсек мал шаруашылығымен айналысқысы келеді. Сол мал шаруашылығында да мына жеке кәсіптерін ашып, шаруа қожалықтарын ашып, солай келіп атыр енді. Басқалары енді халыққа қызмет көрсетеді, дүкендерін ашады, жаңағыдай шаштараздарын ашады. Сондай-сондай жұмыстарын жүргіздіріп атыр. Жаңа ғана студияға келіп отырған қонақтарымыз азаматтар айтып отыр, шыналсын қобыланды, айтып отырсыз. Бұл жерде игерілмеген кәсіп түрлері өте көп екен деп отырсыз. Көп, иә. Көп екен деп отырсыз. Енді сіздер енді сырттан келгеннен кейін, мысалы басқа елден келдіңіз, сіз басқа облыстан келдіңіз, иә, Қазақстанның мысалыға. Келіп Павлодар облысының қазір мынау Ақулының картинасын былай алақандағыдай көргеннен кейін, бұл жерге
мынандай кәсіп түрлері жетіспейді екен деп айтып отырсыздар. Бұл енді шынымен жергілікті әкімдік жұмыспен қамту орталығымен арадағы сіздердің пікірлеріңізді мысалы естіп отырсыздар, осының бәрін түртіп алып отқан шығарсыздар. Әрине. Дәл осындай жобаны ұсынып отырған азаматтарға қолдау бола ма? Әрине болады. Ақылыда жоқ бір кәсіп түрін бастаса. Әрине болады. Мысалы, жастардың демалыс орындары аз екен деп отыр. Дәл осы бір жобаны ұсынсаң, сіз ұсынсаңыз қолдайсыздар ма? Қолдаймыз. Әрине. Жоқ, қолдау бар негізі. Қолдау бар. Бірақ негізі мына қаражат жағы қолдау болса бізде негізі. Мысалы, мен енді қазір енді Алла бұйырса жоспар көп. Бізде жалғыз бір мысал бізде қарапайым нан қаладан келеді. Күнделікті сұраныстағы ие нан қаладан келеді. Бір отбасының өзі күніне бір бөлке емес, бір кем дегенде бір екі бөлке тұтынуы мүмкін ғой. Көрдіңіз ба? Сондықтан 5-6 баласы бар отбасы, иә? Бұл да үлкен нәрсе. Дұрыс айтасыз. Бұл үлкен нәрсе. Біз енді мысалы районға келгеннен кейін районның өз ішінен шыққан өнім ол өз ішіне кіріс кіргізеді. Өзін өзі қамтамасыз ету керек. Мысалы, біз егер кәсіп ашып, біз оны дамытып жатсақ, біз салық төлейміз, налог төлейміз. Бұның барлығы қазір районның өзіне төленеді. Ал ол районның жаңағы қаражаты молайған сайын ол районның істейді. Ол жаңағы өркендейді. Балалардың болмаса мектеп оқушыларының өзіне қажетті нәрселерін ашады. Сондай нәрсе. Сондықтан біз енді Алла қалап атса ойымыз бар. Мен сол енді осы магазин атында бір үйім бар, соны жөндеп кеңейтіп жатырмыз сол енді. Пекарня қыламыз ба, бола ма, енді скарсаламаспай ма, көреміз. Бұл енді тек қана әзірге жоспар. Енді іске асып жатса жақсы ғой. Әрине. Әрине, жергілікті халыққа да жақсы. Ұмтылып, иә. Осы жерден ала салады ыстық нанды. Мәселен, басқа облыс орталығынан келгенше ол суып қалады. Енді ыстық нан дастарханға келіп жатса дәл сол бағамен кімге жаман болар еді? Енді қазір енді ол мына жолдың ұзақтығына байланысты мен алдымда Шарбақтыда да болдым. Сонда тек қана мысал ретінде сөйлесіп отырған кісілерден сұрадым, сіздерден нан қанша десем, уже районның бағасынан ол кісілерді бөлек. Көрдіңіз бе? Сіздердегі бағадан бөлек. Біздегі бағадан шамалы айырмашылық бар. Және де ол түсінуге болады. Ол жаңа жолдың ұзақтығына байланысты, километр ұзақтығына байланысты ол бөлек. Ол енді оны. Енді сонда көрдіңіз бе? Ол қаладағы нәрсе ауылға келгенше қымбаттайды, ал қымбаттайтын нәрсе ол халықтың қалтасын салмақ салады. Бұл біздің мысалы ол белгілі нәрсе ол қарапайым арифметика бұлай қарасаңыз. Барасаңыз көп нәрсеге ол жеңілдік әкеледі. Егер де біз соны істеп, іске асырсақ, бізге жәнегі енді біз бәрін берсе, бізді қолдап жүрсе, түгел реттеп берсе деп айтпаймыз. Бізге өз уақытында қолдау қажет болады. Керек нәрсеге қолдау болса, қажет болады, қажет керек. Сондай уақытта біз енді қолдамай жатыр деп айтпаймыз, қолдап жатыр. Бірақ сондай кездерде бізге жаңағы қаражат жағынан болсын, қандай жағынан болсын, бізге негізі қолдау керек. Не нәрсе кішкентайдан басталады ғой, көлдің өзі тамшыдан жиналады, білесіз. Сондықтан кішкентайдан жиналған нәрсенің табысы да ғұмыры да ұзақ болады. Жақсы, біз енді осы эфир барысында біраз жобалар, жоспарларды айтып отырмыз. Жанат Қуандықұлы, Ақулы ауданының тұрғындарының арасында осындай белсенді, өзіндік ойы бар азаматтардың барлығы қуантады. Сіздердің алдарыңызға осындай азаматтар көптеп келе ма? Ұсыныстарды қалай қарайсыздар, қалай қарастырасыздар? Және ол ұсыныстарды қаншалықты іске асады, қаншалықты қолдау жасалады? Енді біздің тараптан грант алушылар көп келеді маған өзіме. Грантқа өтініш берушілер, иә? Өтініш берушілер келеді. Содан кейін мына кейбірлері енді кредитті алғысы келеді. Соған енді ынталасып көмектесіп отырмыз енді өзіміз. Қолдан келгенше дегендей. Грант алушылардың да өзінің белгілі бір шарттары бар ғой грантқа қатысты. Әрине. Биылдан бастап бизнес бастау сертификатсыз ол кісілер ала алмайды. Қазір міне бизнес бастау сертификатын алып, содан кейін ғана өтініштерін бере алады. Бір айлық курс қой деймін, бір бизнес бастау жұмысы. 1-2 күнде ішінде де бітіруге болады. Неге десеңіз, онлайн курс, өздері сағаттары бар. Түгелін бітіріп алуларда мүмкіншілігі бар.
Жақсы, шынымен де жақсы жобалар, жақсы ойлар, пікірлер айтылып жатыр. Оңтүстік өңірден келетін азаматтардың тағы бір сұраныстарының бірі жер өңдеп, жерден өнім өндіріп, соны тұтыну, сату, сыртқа шығару, тіпті отбасына жаңа піскен жемісті ұсыну, осының өзі бір Павлодар облысында бір қат дүние сияқты деген пікірді талай естідік. Жермен шұғылдану ойыңызда жоқ па? Енді әркім өз саласында қандай салада жүрсе, сол салаға икемденеді ғой. Біз енді оңтүстікте жүргеннен кейін жаңағы жермен айналысып, өсімдік болмаса өнімдермен айналысып көрген жоқпыз. Ол шынайы нәрсені айту керек. Сондықтан енді мен өзім айтамын негізі, жерлестеріме де келіп жасауға болады. Бізде мысалы былай жетеді. Мысалы былай қарасаңыз, оған да тағы айланып келгенде бізде қолдау керек, қаражат керек. Мысалы, сіз қараңыз, бізде Ертіс жай ағып жатыр да. Өтіп кетіп жатыр. Неге? Өйткені оның суын біз толық қанды пайдаланып жатқан жоқпыз. Ал Аққу өңірі ол суды көп қажет етеді. Сондықтан су қаншалықты шешіліп, өз орнын табатын болса, жалғыз оңтүстік демеймін, Ақмола халқының өзі қазір, мысалы мен 2017-де келдім, 2018'de. Қазір мен келгем 4 жыл болды. 4 жылдың ішінде қазір Ақмола өңірінің өзі көп өзгеріске ұшырады. Жолдар салынды. Оңтайлы өзгерістер. Yeah, жақсылар салынды. Бұрын 2019-да, 18-де келгенде қандай еді, қазір қандай? Бұрын біз алғаш келген кезде қысылатынбыз. Көп нәрсе жоқ, қонақтар келсе де жол жоқ. Ал қазір ондаймыз. Қазір бәрі ақырын-ақырын Аллаға тәуе. Яғни президентіміздің болмаса осы облыс әкімінің қандай да бір сәрекет іске асып орындалып жатыр. Ол айланып келгенде негізі қаражатқа тіреледі. Мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесі деп те айтуға болады дейсіз ғой. Енді еңбек бағдарламасының нәтижесі кей адам ойлауы мүмкін. Мысалы, біз еңбек бағдарламасының нәтижесін жалғыз біз көріп жатқан жоқпыз. Оны жергілікті халық та көріп жатыр. Өйткені олар бағдарлама арқылы өздерінің үйін сатып жатыр. Сол үй арқылы тағы да нәрсе істеп жатыр. Көрдіңіз бе? Жалғыз мемлекеттік бағдарлама жалғыз жаңағы оңтүстіктен қоныс аударушыларға тигізіп жатқан жоқ. Әрине, бұл өзі айналасындағы байланысты дүние ғой. Өз айналасына тигізіп жатыр пайдасын. Жаңағы біз көріп отсақ та, халық та көріп отыр. Жергілікті жердегі демографиялық көрсеткіштің өсуі бұл да жақсы дүние, өйткені бұл мемлекеттің саясатының өзі де осы еңбек ұтқырлығын дамыту деген бар. Жұмыс күші тығыз өңірлерден жұмыс күші аз өңірлерге бір қалып тығып, мәселен енді бәрі бір қазақтың жері деп айтып жатыр, иә. Тағы бір сауал Ерсін Қайнар сізге қойғым келіп отыр. Қытайдағы мәселен мынау қаріп дейміз, иә, мысалы келгеннен кейін, Қазақстанға келгеннен кейін осы кирилл әріпін оқу жазу тұрғысынан біраз қиындықтар туды деп отырсыз. Қазір қалай жағдайларыңыз? Иә, ақырын-ақырын үйреніп келе жатырмыз. Қиындықтар туды баста, тумады емес. Оқи алмай қиналып. Әлде толық емес, сондай болса да ақырын-ақырын үйреніп жатырмыз. Оңай емес қой, бір мемлекеттен бір мемлекетке келіп оның жазуын үйреніп, жазу деген оңай іс емес екен. Бірақ ақырын-ақырын үйреніп жатырмыз. Біз енді ол жақта бұл Қазақстанның әрбін үйренбегенбіз ғой. Осы жаққа келіп үйреніп жатырмыз. Мысалан, осы үкімет жағында әріп білмесеңіз қиналады екен расында. Бірақ көмектесіп жатыр енді. Бейімделуге көмектесу азаматтар бар ғой. Бар, бар. Қай жерге барсақ та сен ары кет деген адам көрмедім енді өз басым. Білмеймін анауыңды таршы деген адам жоқ барлығы. Больницаға барайық, сомға барайық, әкімшілікке барайық. Бәрі енді көмектеседі екен. Бір қазақ болғаннан кейін. Әй бауырым, ана жерің қате болса мына жеріңді былай түзет деп сонымен үйреніп жатырмыз ақырын. Бәрін көмектеседі, жол көрсететін адам бар әйтеуір. Сіздер енді отбасылы азаматсыздар ғой, бала шағаларыңыз бар, барлығы мектепке, балабақшаға орналасқан, иә? Иә, менде өзімде екі қыз бар, біреуісі Садиқта, біреуісі енді кішік. Кішкентай, бір жасқа толмады.
түгелдер қамтылған енді. Мектепте орын бар, балабақшаларымызда да орын бар. Оған енді ешқандай проблема жоқ бізде. Енді біздің ақылымыздың садегі жақсы, үлкен, ыңғайлы. Алғаш біз келген кезде де қызымды да сол садиктен өсті, екі ұлым да сол садиктен өсті. Содан кейін бірінші сыныпты осы Ақуладан бастады. Алғашқы қадам. Осы жерде мектеп табалдырған аттады. Павлодар облысы, Ақулы ауданында деп. Бұл да бір жүректеріңізге бір сенімділік, бір орнықтылық орнатады. Балалардың енді осы жерде мектеп табалдырған аттап жатқаны бір тарихи сәт қой сіздер үшін де. Әрине енді ол ұрпақ деген жақсы ғой. Артымыздан өсіп келе жатқан ұрпақтың тағдыры адамның көңілін ұялағаннан кейін қорқынышты жеңгеннен кейін балалардың жақсы болып өсуіне жағдай жасалып тұрғаннан кейін әрине қоныс. Ол енді мектеп жағынан, дәнегі садиктер, балабақша жағынан ешқандай проблема жоқ. Ол енді шынайы айту керек, ол жақсы. Дәнегі өзіндік жөндеуден өткен, ішінде барлығы бар, ішіндегі қызметкерлер де жақсы. Жақсы негізі. Жақсы, ендеше біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық, өз мәресіне келіп жетті. Сіздерге көптен көп алғысымызды білдіреміз, сіздеріңізге сәттілік, табыс тілейміз. Қымбатты көрермендер, жаңа Қазақстан бағдарламасының бүгінгі саны өз мәресіне келіп жетті. Амандықта жүздескенше. Сау болыңыздар.